премьер министрдің орынбасары бердібек сапарбаев бастаған үкімет комиссиясы оқиға орнына жетті олар алдымен қордай аудандық ауруханасына барып зардап шеккен азаматтармен кездесті сондай ақ қақтығыс кезінде өртенген үйлерді ғимараттарды көзбен көріп олардың иелерімен тілдесті оқиғаның себебін анықтау мақсатында сартөбе ауылына аттанды ал кейбір ауыр жараланған азаматтар тікұшақпен алматыдағы ауруханаларға жеткізілуде бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі хабарлады